зардап шеккендерге көмек көрсетіп кінәлілерді жауап қатарту. қарағандыда бас прокуратураға қарасты құқық қорғау органдары академиясының ұйымдастыруымен адам саудасына қарсы арнайы тренинг өтуде шараның басты мақсаты оқыс оқиға уақытында ведомствоаралық байланыс жүйесін жетілдіру толығырақ тілші тарқатады 2005 мың жылы ең алғаш италия елінде бастау алған бұл жаттығу бүгінде кең көлемде белең алуда басында тек ағылшын елдеріне арнап жасалған жоба қазіргі таңда орыс тілді мемлекеттер арасында да етек жайып келеді айта кету керек бұндай негізде яғни ситуациялық тренинг түрінде қарағанды қаласында алғашқы мәрте өткізіліп отыр настоящее время мы с четырнадцатого қазіргі кезде біз адам саудасына қарсы бірнеше жаттығулар өткізіп жатырмыз біз шындыққа жанасатындай етіп 5 күнге созылатын тренингтер өткіздік Бүгін шараш сауна ішінде жалғаспақ көріп отырғандарыңыздай полиция қызметкерлеріне хабар түскен бойда олар осы жерді басып алды жаттығуды бас прокуратураның жанындағы құқық қорғау органдарының академиясы ішкі істер министрлігінің фатындағы атындағы қарағанды академиясымен бірге нұрсұлтандағы еуразиялық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бағдарламалар кеңсесінің нұрсұлтандағы ақш елшілігінің және біркен ұлттар ұйымының босқындар істері жөніндегі жоғарғы комиссары басқармасының қолдауымен ұйымдастырылып отыр в очередь хотел бы выразить благодарность біріншіден осы академияның студенттеріне алғыс айтқым келеді себебі әрбір мереке сол оқушылардың қатысуымен жасалып отыр кәсіби актер болмаса да өз үрілдерін керемет сомдап шықты себебі адам саудасы қазақстанда ғана емес бүкіл әлем үшін өзекті мәселе бес күн бойы болған бұл тренингке ішкі істер берінбек берімбек фатындағы атындағы академиясының студенттері актер ретінде қатысуда подготовка очень біздің дайындық осыдан бір ай бұрын басталған әрине оңай болады деп ешкім айтқан жоқ біз локациямен және материалдармен танысып өзіміздің актерлік шеберлігімізді шыңдадық менің ойымша рөлді тек сомдап қана қоймай оған жан тәніңмен берілу қажет ол жағынан бізге Қазбек садықов көп көмек көрсетті жаһандық құлдық индексіне сәйкес бүкіл әлем бойынша шамамен 40 миллион адам құлдықта жыл сайын елімізде еңбек құлдығынан жүзден астам адам құтқарылады 2017 жылдан бастап ішкі істер органдары адам саудасымен байланысты 250-ден астам қылмыстық іс қозғаған тәуекел тобында негізінен әйелдер мен балалар енеді ақсәуле еселхан қошанов николай шевелев 5 шарына.